Саламатсыздар мы қадірменді оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсейтов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта бір күрделі функцияның туындысын табу есебін қарастыратын боламыз. Есептің шарты Y тең синус натурал логарифм 5x функциясының туындысын тап. Күрделі функция алдымен синус gx функциясының туындысын есептеу формуласын қолданамыз. Ол мына түрде болады. Яғни синус gx функциясының туындысы косинус gx көбейтілген g'x'ге тең. Тап осылай натурал логарифм kx функциясының туындысын тауып көрейік. Бөлшек бөлімінде логарифм астындағы өрнек болады, яғни логарифмдердің өрнек болады, алымында осы өрнектің туындысы болады. Kx'ның туындысы k'ға тең. Бөліміндегі kx'ті көшіріп жазып қоямыз. Содан кейін алымы мен бөліміндегі k'ларды қысқартып, біз бір бөлінген x өрнегіне келеміз. Сонымен натурал логарифм kx'ның туындысы k'ға тәуелсіз x'тен 1-ге тең болады. Ары қарай берілген функцияның туындысын табамыз. Бізде gx'тің орнында натурал логарифм 5x тұр. Олай болса y'тен болады косинус натурал логарифм 5x көбейтілген натурал логарифм 5 x'тің туындысы косинус натурал логарифм 5x'ті жазып қоямыз. Натурал логарифм 5x'тің туындысы мына жоғарыдағы оң жақтағы формула бойынша x'тен 1-ге тең. Сонымен бұл есептің жауабы мына түрде болады екен. Сонымен есептің жауабы бөлшек бөлімінде x алымында косинус натурал логарифм 5x. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта бір күрделі функцияның туындысын есептедік. Бұл жерде біз синусқа қатысты күрделі функцияның туындысын және натурал логарифм kx-тің туындысын есептеу формулаларын қолдандық. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.